Құрметті оқушылар, студенттер, бүгінгі сабағымыз бақылау өлшеу аспаптар және автоматика құралдары монтаждау PMKM-04 пәні бойынша тақырыбымыз автоматтандыру жүйелерінде сыртқы сымдар мен кабельдердің сызбасы. Автоматтандыру жүйелерінде сыртқы сымдар мен кабельдер сызбасы автоматтандыру жүйелерінде тағайындалуы және орналасуы бойынша әртүрлі көп көлемді кабельдер мен сымдар қолданылады. Мысалға алатын болсақ, бақылау кабельдері, дабыл беру және бұғаттауға арналған кабельдер, басқару кабельдері, монтажда кабельдер мен сымдар, сонымен қатар термоэлектродты сымдар мен кабельдер. Бақылау кабельдері қоршаған орта температурасында -50 градус пен +50 градус аралығында жұмыс жасай алады. Айналмалы кернеуі 660 вольтқа дейін және жиілігі 100 герцке дейін жұмыс жасайды. Немесе тұрақты кернеуге дейінгі 1000 вольтқа дейінгі электр таратқыш құрылғыларындағы электр аспаптарына және аппараттарға қосу үшін арналған. Бақылау кабельдерінің мыс немесе алюминий сымының біреуінің қимасы 0,75-тен 10 мм квадратқа дейінгі, ал таралымы 4-тен 32, 37, 52 және 61 тарамды болып келеді. Енді бақылау кабельдерінің көлденең қимасы неден тұрады? Ең бірінші оболочка дейміз, немесе сыртқы қабатынан. Екінші прослойка дейді, яғни ішкі қабаты. Одан кейінгі ішкі жағындағы броня, яғни ол қорғазына немесе алюминдік заттардан жасалған. Сосын одан кейінгі поясная изоляция, яғни қағаздан жасалған изоляция, одан кейінгі тіндері, яғни сандық жиілілері тұрады. Одан кейінгі ішкі жиілілердің изоляциясынан тұрады. Енді оболочка, мынау сіздерде слайд көрсетіліп қойған оболочка қазақша қабықша, прослойка қабатша, міне оны слайдтан өздеріңіз көріп отырсыздар негізгі құрылысын ағылшынша, қазақша және орысша беріліп қойылған. Енді басқару кабельдерінің яғни маркілеріне келейік. Яғни АКВКВ, яғни қазір біз айтамыз төменде қандай ол әріптерден тұратындығы. Яғни мынау ең бірінші тұрған 19, яғни оның ішіндегі 19 тарамынан тұрады. Яғни көлденең қимасы 2.5 бақылау кабелі. Мына бақылау кабелі негізінен экрандалған кабельдер деп атаймыз. Бақылау кабелінің шартты белгілі мысалын қарастырамыз. Жаңағы ғана біз жоғарыда көрсеттік кабельдер. Яғни бірінші әрпі А әрпі, бірінші белгілінің орынды кабель тарамының алюминий жасалғанын білдіреді. Яғни А әрпі, яғни бұл алюминийден. Ал егер АМ болатын болса, яғни алюминий мыс жасалғанын білдіреді. Екінші әрпі Б бақылау кабелін білдіреді. Үшінші белгі резеңкіден немесе поливхнилден, яғни полиэтилиннен, өздігінен өшірілетін полиэтилиннен жасалынған. Яғни төртінші белгісі пластикатты, жануды тартпайтын резеңкеден орналасуы мүмкін. Бұл бақылау кабельдерінің негізгі түрлері. Енді шкафтардағы қалай белгілену керек? Тұрғылықты белгілену шкафтарда 1-ден 4-ке дейін, 6-тан 9-ға дейін. Атауы мен қысқаша сипаттамасы. Мыс тарамы бар бақылау кабелі, яғни мыс тарамы бақылау кабелі, ПВХ пластикі, жаңағына біз жоғарыдағы слайдта айтып кеттік, міне, яғни сыртқы белгілер, яғни төрт тарамды және көлденең қимасы 1 мм. Яғни бұл жерде қолданыста тұрған, бұл дәл осы кабелдің ұзындығы 251 метр. Мына төмендегі кабелдерде сол сияқты. Мынау сыртқы сымдардың шкафтардағы негізгі қосылу сызбасы. Ал қазір кезеңдердегі мынау кеңінен қолданыста жүрген электр сымдарының жалғану сымдары. Яғни мынау қыспа арқылы бекіту, мынау бұрау арқылы бекіту, яғни үш тармақты көрдіңіздер. Мынау мыс сымдарын бұрау және мынау алюминий жасалған сымдарды бұрау. Ал мынау қазір кезеңдерде мынау автоматика жүйесінде қолданылатын қазіргі кезеңдердегі заманауи құрылғылар болып саналады.
Үй тапсырмасына берілетін сұрақтар. Бақылау өлшеу аспаптарын автоматик құралдар монтаждау, яғни деңгей өлшеу аспаптарын монтаждауда қалдырсымдар, құрылады. Температураны өлшеу аспаптарын монтаждау, шығын өлшеу аспаптарын монтаждау болып саналады. Тыңдағандарыңызға жақсы рахмет. Осы сабақтан ары қарай толықтыруларыңызды өтінеміз.